Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Аситов Амангелді Гумарович. Кезекті сабақта дәреженің қасиеттеріне бір есепті қарастыратын боламыз. Есептің шарты: өрнекті ықшамдаңыз. Өрнек мына түрде: 2-нің 41 дәрежесі, қосу 2-нің 41 дәрежесі, қосу 2-нің 41 дәрежесі, қосу 2-нің 41 дәрежесі. Осы өрнекті ықшамдау қажет. Шешуі: берілген өрнек 1:4 қосылғыштың қосындысы болып тұр. Қараңыздар, 2-нің 41 дәрежесі 4 рет қайталанады. Яғни бізде мына түрдегі өрнек x қосу, x қосу, x және қосу x. Бұл қосынды 4x-ке тең екендігін білеміз. Біздің жағдайымызда x-тің орнында 2-нің 41 дәрежесі тұр. Олай болса, біз бұл өрнектің мәнін 4-тің 2 көбейтілген 41 дәрежесі түрінде жаза аламыз. Әрі қарай 4 2-нің квадраты екендігін ескереміз. 2-нің квадраты көбейтілген 2-нің 41 дәрежесі тең болады. Негіздері бірдей дәрежелерді көбейту ережесін еске түсіреміз. Негіздері бірдей дәрежелерді көбейткенде негізін жазып қойып, дәреже көрсеткіштерін қосады. Яғни негізі болатын 2 жазып қоямыз, дәреже көрсеткіштері болатын 2 мен 41-ді қосамыз. Сонда бізде 2-нің 43 дәрежесі шығады. Формуланы жазатын болсақ, А-ның К дәрежесі көбейтілген А-ның N дәрежесі тең болады А-ның К қосу N дәрежесі. Ережені қайталап айтамыз. Негіздері бірдей дәрежелерді көбейткенде негізін жазып қойып, дәреже көрсеткіштерін қосады. Сонымен біз есептің жауабын алдық. Ол 2-нің 43 дәрежесі екен. Сонымен, құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта дәреженің қасиеттерін қолдануға бір есепті толығымен талдадық. Бұл түрдегі есептер әртүрлі деңгейлердегі олимпиадалар мен регаттарда, сонымен қатар математикадан ұлттық бірыңғай тестілеуде кездеседі. Сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер сұрақ болса, комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.